еңбегі жемістінің өмірі келісті. Адал еңбек, бәрінде жеңбек. Кәсіпкер болу оңай ма? Жаңа бір жұмыс бастау қаншалықты қиын? Үйде отырып толағай табысқа жетіп жүргендер кімдер? Бүгін осы сұрақтарға жауап іздейміз. Армысыздар. Құрметті көрермен, бүгін біз студиямызға табыстың кілтін білетін табысты адамдарды шақырып отырмыз. Алдымен таныстырып өтейін, ғаламтор желісінен жемісін көріп отырған жан Той Драйвер, 100 грамм интернет баптауларының авторы әрі құрылтайшысы, жас кәсіпкер Жандос Тұрсынбаев. Қош келдіңіз. Жұрт үрке қарайтын желілік бизнестің пайдасына кенеліп, қазіргі таңда бір отбасын осы кәсіптен түскен пайдамен асырап отырған жан Гүлдана Әсембаева. Қазақтың қазынасы тойында, тойдан тапқан адал ақшаны қанағат тұтқан өзі журналист, журналист асаба деген мамандығы ойлап таптық жаңа ғана. Ардақ Қасымхан, қош келдіңіз. Табыскерлердің құпиясымен бөлісіп, сан түрлі кәсіптің қиыны мен қызығын елге ұсынып жүрген табыс сыры бағдарламасының жүргізушісі журналист Махамбет Бейбітшілікұлы. Сондай-ақ Арутас құрылыс зауытының басшысы кәсіпкер Бекжан Әлімқұлов келіп отыр. Қош келіпсіздер, қонақтар. Ең алдымен әңгімемді жалпы қазір Инстаграм желісіне де жалпы әлеуметтік желіге кірген кезімізде оңай табыс табу, үйден шықпай-ақ табыс табуға болады. Онлайн бизнес деген ақпаратты жиі кездестіріп жатамыз. Сол емес пе? Сонда бұл бизнес қаншалықты пайдалы және бұл бизнес түрінен қаншалықты ақша таба алуымызды бүгін біз Гүлданадан сұрайтын боламыз. Гүлдана, қолыңыздағы кәсіппен қанша жылдан бері айналысасыз? Айналысқаныма бір жыл екі ай болды. Бір жыл екі ай болды. Сіздікі желілік бизнес, иә? Yeah. Несімен ерекшеленеді және айына қанша табыс тауып жүрсіз? Мен енді осыдан бір жыл бұрын осы компанияға тіркелген кезде, яғни біздің компания NL International компаниясы, желілік компания. Бастапқы мақсатым енді екі баламен отырдым. Кішкентай екі айлық баламен, бір жас бес айлық балам болды. Көшеге шығып жұмыс істей алмаймын. Өйткені кішкентай қолымда бала бар, декретте ғанамын. Сондықтан осы бизнеске қызығып, тіркеліп, ең басты мақсатым менің бұл жерден де өз қазіргі жылстрой Сбербанк дейміз, үй алу мақсатымен ең аз суммада біз енді 15 мың теңге ғой салып отырып осыған кірсем деген мақсатпен кірген болатынмын. Менің ең 20 мың теңге айлық алуға болады, 33 мың алуға болады деген рекламаларды естіп басты мақсатым сол болды. Алғашында 20 мың теңге сізге қанағат болды. Иә, содан ай сайын жұмысқа деген қызығушылығым артып, бұл жерде бос үйде отырған аналар жұмыс істей алатынына көзім жетіп, ай сайын айлығым өсіп, міне бір жыл екі айда қазіргі менің тұрақты айлығым 1 100 000. Бұл тоқтамайды. Құрметті жігіттер, сіздерде 1 100 000 жалақы бар ма, жоқ па? Айтыңыздаршы. Аллаға шүкір, соның шамасында бар. Жартысы, жартысы. Асабалықта мысалы 1 100 000 таба ма асабалар айына? Бір айдың ішінде ма? Иә. Егер табысты, егер қазіргі сезон мезгілін айтсақ, біздің асабалардың тілімен айтсақ, сезон ғой қазір бізде, міне енді басталды оразадан кейін. Жалпы табады, тіпті одан да көп табады деп айтсам болады. Жақсы асаба, қазір тілмен айтқан жерде шоумендер, екі жұманың ішінде 1 000 000 шамасында табады. Екі жұма? 1 000 000 теңге? Таба алады. Асаба боламын ғой деймін мен негізі. Айтыңызшы, мысалы асабалықпен қанша жылдан бері айналысып келесіз? Биыл асабалықпен айналысып келе жатқаныма 7 жылдың көлемі болыпты. 7 жыл. Өзіңіз журналистсіз, иә? Өзім журналистпін. Бірақ журналистика мамандығын енді міне бітіріп жатырмын. Биыл. Жасыңыз нешеде? Жасым 21-де. Гүлдана секілді 1 000 000 теңге тауып көрдіңіз ба асабалықтың арқасында? Асабалықтан былтырғы жаз мезгілінде тауып көрген, бір айдың ішінде. Не үшін асабалық салам таңдаңыз? Қанмен беріледі дейді ғой. Мен әкем де асаба болған. Жалпы нағашы жұртым, өз жұртым болсын өте өнерлі. Бірақ мына жерде отырған азамат пен азаматшалардың барлығы ол бір қандай да бір қажырлы еңбектің арқасында еді. Ол оңай болған жоқ. Ең бірінші осы асабалық жолды официанттықтан бастадым. 14 жасында кезілген жас өспірім ретінде өзім ақша тапқым келіп, анама кішкене көмектескім келіп официанттан бастадым. Бірақ содан әкемнің досы көріп қалып, сен ыдыс таситын бала емессің, сен асаба болу керексің, сен елдің алдында жүру керексің деген сол. Әкеңіз асаба ма? Әкем асаба болған. Әкеңіз үйретті, иә? Жоқ, әкем дүниеден озған, 5 жасында әкем дүниеден озған. Әкемнің досы бірге жүрген, бірге асаба болған, сол досы мен жанына тартып, содан биыл мен 7-ші жыл
асабалық. Енді айтыңыз, асабалықты қалай кәсіпке айналдыруға болады? Мысалы, сіз күнге, тойларға, қуаныштарға шығып отырасыз. Енді осыны кәсіпке қалай айналдырамыз? Кәсіпке дейсіз бе? Иә. Енді кәсіпке айналдырғанда әрбір тойыңнан кейін сен белгілі бір қаражатты жинап, сол қаражатты өзінің бір мақсатың болады. Қандай да білмеймін. Біреу магазин ашады, біреу қазіргі хит болып жатыр, PlayStation немесе бір кішігірім мейрамхана, донер деген сияқты. Әрбір нәрсенің төменнен бастайсың ғой. Өзіңізде бар ма кәсіп? Жоқ, өзімде кәсіп әзірге жоқ. Асабалықты кәсіпке айналдыру маған шығар сұрақ. Енді сізге ақырындап ой сайын деп отырмын. Жалпы біздің қоғамда интернет бағдарламаларды жиі біз қолдана бермейміз. Қазақша бағдарламалар болса, тіпті мысалы былай сапасыз деп ойлаймыз, сауатсыз деп ойлаймыз. Сіз айтыңызшы, мысалы Жандос мырзасы, өзіңіз ғаламторға арналған той драйвер деген қосымшаның авторысыз, иә? Табыс көзі неден түседі сіздерге? Бізде енді подписка деген бар ғой, абоненттік төлем. Бізде қазір той драйверда 13 мыңнен астам жаңағы әртістер мен мейрамханалар бар. Аха, сіз түсіндіріп айтып өтсеңіз, сонда әртістер сіздерге? Жүйенің мақсаты неде? Кез келген адам біздің қосымшаны алды да, жүктеп алып, өзің қандай мейрам болатын, кім керек екен және қанша төлеуге дайын екенін көрсетеді, заказды жібере салады. Бұл заказ бір секундтың ішінде барлық мейрамхана мен әртістерге жетеді. Сосын кім бұл күні бос, осы жаңағы сомаға дайын, сол оған отклик жасайды да, олар бір-бірімен хабарласады. Әрбір әртістің өзінің анкетасы бар, жаңағы суреті бар. Сонда сіз әртіспен жаңағы тұтынушының арасындағы көпірсіз? Иә, ең бірақ ең жақсы бізден біз ақша алмаймыз тұтынушыдан. Сіз тек әртістен аласыз? Иә, ол 9600 теңге жарты жыл. Ол үлкен сома емес, сол жаңағы асабамыз бір ақ тойдан да қайтарып алады керек десе. Ол жарты жылға, бір айға емес, жарты жылға. Жарты жылға 9600 теңге, 1300 теңге айына деген сияқты. Бірақ бізде олар көп. Біз количествоны аламыз енді, 13 мыңызды олар. Енді барлығы дедуктілік деп айта алмаймын, бірақ айына 2,5-3 миллион табыс түсіп тұрады бізде. Бұл әлі той драйвердің барлық делік қазақтар қолданып жатыр емес әлі. Мысалы, біздің Атырау, Ақтауға арнайы барып, жарнама жасамаған жерлеріміз бар. Біз қазір көбінесе төрт қала, ол Астана, Алматы, Қарағанды, сосын Павлодар. Мысалы, сіз той драйверда барсыз ба? Сіз той драйверда? Мен той драйверде жоқпын. Не үшін? Ол енді адамның әрбір қызығушына байланысты ғой. Мысалы, ол мүмкін той драйвер енді бастап келе жатқан бір асабалар үшін қызық болуы мүмкін. Өйткені ол жерде жаңа айтып өткенде 13 мың адам бар, иә? Сонда тәжірибесі бар асаба өзіне жарнама талап етпейді деп? Жоқ, жарнама талап етпейді емес, ол тоқтап қалуға болмайды. Жарнама талап етеді. Бірақ мен өзім той драйверді білмеймін, бір аса қатты өзіме керек деген ойлаймын. Ал сіз асабаны таңдап алып жатқан кезде белгілі бір критерий бар ма? Әлде кез келген асабаға есігіңіз ашық па? Біздің кез келген асабаға есігіміз ашық, себебі ол жерде конкуренция. Өйткені тұтынушы өзі таңдайды. Біз оған қолына жетектеп, мынаны таңда деп айтпаймыз. Әрбір өзінің рейтингі бар, фотосы бар, видеосы бар, просмотры бар. Біздің система деп жүре, ол кірген кезде бірінші кімнің рейтингі жоғары соны көрсетеді. Ал егер оның соған сомасы жетпесе, басқа біреуді аламын десе, өз еркі. Ал егер ақшам көп, жұлдыз таңдайын десе, жұлдыздар да бар бізде. Көп деген жұлдыздар да бар, енді бірінің жарнамы болмау, Жасын Қанбай, Ярослав, жаңағы Байтерек, олардың да. Ең бастысы мәселе неде, мұнда тек жарнама сазы емес, бірінші тұтынушылар жаңағы шын гонорарымен жаңағы әртісті алу керек. Қазір көптеген агентство көп. Сізге жаңағы тамадан гонорарын біреуін айтады да, үстіне 50 мың, 100 мың қосады, 10% дейді, 10% емес. Мен өзімді жүргіземін, мен өзімді білемін, 10% емес. Тамадаға бір қосады, биге бір қосады, ресторанға, оформлениеге, видео, фото, бәріне бір-бірден қосады да, ең аяғында жаңағы біздің тұтынушымыз 500 мыңға жасайтын тойды 1,5 миллион шығып кетуі мүмкін. Мен ең бірінші мәселем. Біздегі мұнда тақырыптан алыстамаған жөн шығар, біз кәсіпке, осы кәсіпті не үшін таңдадыңыз? Сіз алғашында ойладыңыз ба, осыдан миллион теңге айына таба аламын деп? Жоқ, мен бірінші табысын ойлаған жоқпын шыны керек. Мен өзімді телевидениеде жасадым. Нұрлан Қоянбаевтың сценарист болып жүрген кезде біз де жүргіземіз, біз де жаңағы творчестволық жұмыстар жасаймыз. Сосын ойладым, осы кейбір табалдалар жақсы, кейбіреуі жаман, жақсыларына шығу үшін жаңағы өзіме айтпақшы, біреуге пайыз төлеу керек. Сосын ойладым, неге интернет бар кезде неге сен бір адамға тура шыға алмайсың? Проблема ғой. Мысалы, сіздің 100 мыңыңыз бар, 100 мыңға сағынта алмайсыз. Бірақ сол 100 мыңға жұмыс жасап беретін тамада бар ғой, бұл жерде отыр ғой. Сіз табу үшін сізге платформа керек, көрігіңізді таба алатын. Содан бастадық, ал табыс жағы
кейіннен өзі келе бастады. Біздің ортамызда шығармашылық салаға мүлде қатысы жоқ. Нағыз кәсіппен айналысып жатқан Бекжан есімді кәсіпкеріміз бар. Жалпы табыстың кілті неде? Айтыңызшы, еңбекте деп айтып жатамыз. Сонда да өмірде бір не түрткі болды осы кәсіпке келу үшін сізге? Енді жалпылама айтатын болсақ, бір кәсіпке келудің белгілі бір инструкция, схемасы бар деп айту дұрыс емес. Әр адамның өзінің бір схемасы керек бар, ол өзінің белгілі бір өмірлік этаптарына өту арқылы келеді. Ол басында қызметте жүріп, өзінің кәсіби мамандығын өте шыңдап, биікке жеткізіп, сол кәсіпті кейін кәсіпкерлікке айналдыру мүмкін. Енді мен өзімдікін айтып өтем, әрине, бірақ менің жасаған, менің жетістігімді керек болса, мен өзімде қазір қайталай алмаймын. Басқа кісі менің жетістікке жету жолымды қайталап тұра сол секілді бір жетістікке жетеді деп те айта алмаймын. Өйткені әр адамның өмірі өзі уникальны болады. Әр адам өзінің жеке дара жолы бар. Мен ең бірінші кәсіпке келгенім ол 10-шы сыныптан кейін. Өзім оңтүстік Қазақстан облысының тумасымын. Жаңадан миллионник болып жатқан Шымкент қаласынан. Шымкент қаласында Евразия деген базар болатын. Евразия, әлі де бар. Евразия базарының артында Әсем базар деген болатын, темір сататын. Қазір жоқ ол, қазір ана элитный коттеджный городок болып кеткен. Сол жерде бұрын темір базар болатын. Енді жазғы уақыт, каникул не істейміз деп сөйтіп, бір ағамыз Алматыға барып бір зил алып келем деді. Екі зил алып келмекші болды. Алып келіп, жөндеп сатуға. Сосын енді зил бос келеме, Алматыға барып бірге барып сонымен ілесіп, Алматыға келіп, анау жерге бетон құйған кезде темірден жасаған сетка тастайды. Сонда сеткалардың ең шығып жатқан кезі осыдан бір 15 жыл бұрын шығар. Сол сеткаларды екі машинаға артып, алып келіп, сол кезде 20-ға 20, 20-ға 10 деген әртүрлі несі болатын. Соны базарда мысалға бәрі 90, 40, 45 квадрат арендаға алып отса, мен барып екі орында болдым сол жерден, 90 квадрат. Сөйтінде сол сетканы түсірдім. Ақшаны, бірінші ақшаны осын көрдім, сосын өзім апам өмір бойы кәсіпкерлікте болған, өмір бойы базардың шаруасында, саудада болған, сол кісіден қарызға ақша алдым. Кішкене сома алып, сон маған берді, сеніп. Ана, бір жағына ағама еріп барып кесін деген не ғой, ой ғой. Барып алып келдік, сон базар қойдық, сауда жүре бастады, анау сатыла бастады, сөйтіп жүрген кезде бір қолданыста болған, совет өкімет кезінде столбылардың ішінде 5-20 биіктікінде арматуралар болатын. Арлас 12-лік, 16-лық, 20-лық, 32-лікке дейін бар. Сапасы өте мықты, қатты болады. Соларды бір фура келеді. Сонымен келсем, ол фураны, оның салмағы мысалға тоннамен сатып алып, кейін метрмен саттым. Базарда өзім күніне кем дегенде 50 мың теңге сауда жасайтын, ең көбі әлесінде 384 мың қаз сатқам. Мен үшін өте үлкен ақша ғой. Базарда қанын басын бас кейім кейіп алып. Жасыңыз неше де олды ол кезе? 13 класстан кейін ғой, 16-17 жастам. Ал дәл қазір қанша көлемдегі тауарлар шығарасыз? Қазір күніне миллион теңгеден асады, миллион 200, миллион 300 мың өнім шығады. Тоннамен қанша? Тоннамен қанша болады? Зауыттың қуаттылығы қанша? Қуаттылығы мысалға бізде күніне 450 шаршы метрға дейін жер төсеуіш тасар, брусчатка деп айтады, жер төсеуіш тасар шығарамыз. Және 6000-ға жуық забор жасайтын кірпіштер шығарамыз. Күніне? Күніне, иә. Сіздерде неше ауысыммен жұмыс істейді? Бір ауысым. Бір ауысым, иә. Қалада ма осы? Иә, осы. Зауытта неше адам жұмыс істейді? Сізбен танысы керек. 22 адам істейді. Көкталда орналасқан зауытымыз. Осы біздің Астанада орналасқан, нарықта 5 жылдың шамасынан сіздің бағдарламаңыз біздің зауытта түсірген, табыс сыры деген бағдарламаға түсірген біздің зауытта. Жұмыс жүріп жатыр. Өткен жылдары қарқын өте мықты болды. Экспоның өзі өздеріңізге белгілі құрылыс саласына үлкен бір импульс берді. Жалпы Астанада құрылыс саласына өте көп көңіл бөлінеді. Сондықтан да сіздің кәсіпкерлігіңізге сұраныс бар, иә? Иә. Мұхаммед аға, айтыңызшы, мысалы сіз ел-елді араладыңыз, қаншама кәсіпкерлермен таныстыңыз, жұмысымен таныс болдыңыз. Сонда
өз кәсібінен жаңылған бір кәсіпкерлер болды ма? Болмаса, олардың бір айтатын шағымдары бола ма негізі? Айтатын шағым көп негізі. Бірақ енді барлығы жұмысқа байланысты, еңбекке келіп тұр. Мен мына жерде енді бизнесті былай бөлуге болады да, қызмет көрсету саласы және өндіріс. Өндіріс. Мына кісілерге қызмет көрсету саласы, тамадалық ол қызмет көрсету саласы. Сіздікі алып сату, иә? НЛ деген өнім ғой, өнімді алып сату. Алып сату. Мына кісінікі өндіріс. Бірақ бұл жерде барлығында белгілі бір нақты тауар тұр. Қызмет түрінде тамадалық тауар, ол интеллектуалдық тауар, нақты импорттық тауар және отандық тауар. Біз бір ескеретініні жалпы біздегі 90 жылдардан кейін басталған негізгі кәсіпкерліктің барлығы интуитивті дейді ғой. Интуицияға жүктелген, интуицияға негізделген бастамалар көпшілігі. Былай осы жерден табыс таба алмау, мына жерден табыс табуға болады ау деп солай бастап кеткен кәсіпкерлер. Мысалы жаңағы бетонның астына құйылатын сетканың өзі ол интуициямен нақты ол туралы ақпарат ол кісі зерттеп үлгермеген. Құрылысқа арналған журналдарды, әлемдік журналдарды, ресейлік журналдарды мамандығыңыз қандай? Тенденцияны қарап сіз алған жоқсыз, сіз интуицияға жүгініп мынау осы керек болады ау деп алдыңыз. Сол сізге кәдімгідей жолыңызды ашты. Бізде мынаны атап өту керек. Қазіргі таңда мен былай қараймын. Мысалы біз 60-қа жуық кәсіпкер түсірдік. Оның ішінде 4 адамдық цехтан бастап 800 адамдық зауытқа дейін ұстап отырған кәсіпкерлер бар, ірі кәсіпкерлер. Тіпті мына біз қазір отырған Монтебьянко қонақ үйінің кәсіпкері басшысы бір компанияға 13 компанияны біріктіріп отыр Ақтау қаласында. Самат Мұсабаев деген меценат. Сол кісінің өзі бастамасы кішкентай ғана неден басталған? Кәдімгі мұнай компанияларына газ құбырларын тартып беруден. Бірақ ол маңызды емес. Маңыздысы Роберт Киосаки айтпақшы, мүмкіндіктерді көз көрмейді, оны ақыл таниды дейді. Сондықтан бізде қазіргі ситуация, біздің Қазақстандағы жағдай 20-шы жылдардағы Еуропадағы жағдай сияқты. Мысалға Adidas, Dassler, ағайынды Dasslerлер аяқ киімді қалай гаражда тікті, мысалға, гаражда екеуі бір үлкені сатады, кішісі тігеді. Қазір олар әлем бойынша барлық материкте деп айтайықшы, олардың зауыттары бар. Біз Қазақстан қазір дәл сол 20-шы жылдардағы Еуропа сияқтымыз. Қазір бізде кішкене 4 адамдық цехтан басталып жатыр, 22 адамдық мынандай зауыттар, 1 адамдық мысалға, 2-3 адамдық мысалға жаңағы интернет бастамалар. Біз қазір сондай жағдайда тұрмыз. Егер де біз дәл осы қарқынмен бейбіт заманда дәл осы қарқынмен дамитын болсақ, біз Еуропаны 20 жылда қуып жетеміз. Мына отырған кәсіпкерлер енді бір 10 жылдан кейін 600 адам, 800 адам. Егер кәсібін тастамаса? Тастамаса. Бірақ кәсіпте бір, жаңа дұрыс айттыңыз, кәсіпте ең бастысы іздену. Мына зауытты іске қостым. Пайда түсіп жатыр. Атқарушы директорды қойдым. Енді мен барып Дубайда жатам, болмаса Балиде жатам деген ол болмайды. Себебі өзімдікі дегенде өгіздей қара күшім бар деген бір қазақта жақсы сөз бар. Әрбір кәсіпкер тіпті ол миллиардтаған табыс тапса да осы кәсібінің басында жүруі тиісті. Және іздену керек. Іздену керек. Міндетті түрде күнде ізденіп, күнде мысалы қандай қызмет түрін ұсынамын, мысалға тойдырайын ба? Демек ол бұл кісілер күнделікті ізденіп отыр. Халықтың сұранысын мысалы бақылап отыр ғой мысалы. Кім не керек, қазір той қандай болды, мысалға тойдағы торттардың тенденциясы, әртістерді шақыру тенденциясы. Бұл кісілер енді бір 2 айдан кейін жаңа бір қызмет түрін ұсынуы мүмкін. Мұнда түсінетін жағдай, мысалы егер бұл кісі жаңа бір дүние сіз шығармасаңыз, сізге сұраныс төмендей бастайды. Солай емес па? Конкуренция деген бар. Егер сіз дәл қазір Toy Driver деген бағдарламаңыз, қосымшаңыз бар, кімге біл бір айдан кейін сізге тағы да бір дәл сондай, бірақ басқа адам сізден де жақсы. Жоқ, жаман ғой, біз конкуренция іздеп жүрміз. Қазір сізде Toy Driver-де сонда конкурент жоқ па? Бізде автоматизация, бізде беспосредник. Біз екінші система жасадық, жаңа сіз айтпақшы іздеген істемекші, СТО грамм жасадық біз. Қазір енді кез келген адам бамперін бір жерін ұрса, фотоға түсіреді де жібере салады. СТО ға ол түседі де, жаңағы сайманы сататындарға.
олар сізге хабарласады, яғни сізге бұрынғыдай стола барып, саған қаншаға істейсің, сен қаншаға істейсің деп, жарты күнінді іздеп, сол жақта нет болып керек емес. Тек фотоға түсірдіңіз де, ана жерде сіздің жеке кабинетіңізде вин-код, жаңағы бүкіл данныйларыңыз бар, компьютер келеді. Байша, бұл кісілер кілең жеңіл дүниені табу керек та. Мысалы, жаңа той драйвердан да бөлек, одан да жеңіл халық, қазір қарапайым халық кез келген бір жеңіл дүниеге үйреніп қалған. Біз мысалы, индрайвер болсын, қазір бұрынғыдай вокзалға бармаймыз. Бірден аламыз да индрайверға жазамыз да, басқа қалаға кетеміз деген сияқты. Интернеттің. Ал сол ғаламторда. Оңай табыстау жолдары. Жоқ, мен айтып жатқан жоқпын. Оңай емес. Табысты кәсіптің кілті деп отырмыз, иә? Ол жерде мысалы, сіз табысты. Табыс негізі кәсіптің нәтижесі. Yeah. Табыс деген кәсіптің нәтижесі. Табыс қашан табады? Сіз мысалға біздегі көп кәсіпкерлер табыс, енді аяққа тұрған кәсіпкер, табыс табу үшін емес, кейде халыққа бірдеңе ұсыну үшін, немесе неге бізде осындай нәрсе жоқ деп. Негізгі мақсат табыс емес. Сұраныстан. Осыны неге дамытпасқа деп, сол бизнес идея солай туындады. Мысалы, мына Жандос, бізде неге сондай жоқ? Ол әділетсіздік, ортадағы ивент агентство үстіне бір жарым есе жаңағыдай маржа дейді ғой, үстеме ақысын көреді. Неге? Ондай болмауы тиіс. Мысалға, Балтик стиль деген кілем зауыты бар. Шымкентте, қаласында? Жылына 1 миллион шаршы метр кілем шығарады. Өте жоғары технологиямен. Оның ішінде Бельгиялық үлкен зауыт нелер тұр жаңағы. Тоқма машиналар. Бірақ сол кісінің өзі негізі осындай кілемді Ираннан, Түркиядан алып келіп сатып жүрген. Сатып алып. Бірақ оның түбінде, ой түйсігінің түбінде неге Қазақстанда осындай кілемді біз де тіге алмаймыз? Неге Иранда Иран ғана тігу керек? Ирандықтар болмаса жаңа қызылбастар, немесе түріктер ғана тіге алу керек. Сонда қазақтардың қолынан келмей ма? Біз де осыны істей аламыз ғой деп, сол идеяға, мен идея тұрғысынан айтып тұрмын. Идея итермелеп, ол кісі осы зауытты ашты, Жандос неліктен ивент агентство бір жәрмесе үстеме ақыл көру керек, тікелей байланыс жоқ па деп идеяның түбінен кәсіпке оралды. Енді НЛ келетін болсақ, енді бұл енді мен бұл жағын білмедім, енді бұл негізі енді тіпті НЛ-дің өзінде түбінде еңбек жатыр. Бұл кісі 1.5 миллион жаңағы 1.2 миллион табыс табу үшін ол күнделікті тауарды алып, соны сатып, сататын адамдарға күнделікті хабарласып, жеткізетін адамды жеткізіп. Өзіне сұрақшы, Гүлдан айтыңызшы, бізде өнімді сатпаймыз, бізде өнім сату деген былай жоқ. Былай елге ұсыну арқылы, күнделікті мысалы шампунь болсын, зубная паста болсын, чай болсын алады ғой. Сол адамдарға соны түсіндіреміз. Яғни командаға да адамдар жинау арқылы. Сізде сіздің бизнесіңізде сонда тауар сату маңызды ма, әлде адам жинау маңызды ма? Адам жинап, адамды табысқа жеткізу маңызды. Яғни артымызға келген адамды қалай табысқа жеткізу? Ол адам күнделікті тұтынатын өнімін алады ғой, сіз мысалы тісіңізді сасыз. Неге сіз эко таза өнім алмасқа? Неге басыңызды жуасыз шампуньмен шашыңызды, иә? Мұнда сіз тауар сатып тұрсыз ғой. Бұл жерде адам мысалы магазинге барғанда тавар саты, мысалы алмайды ғой, мен, например, күнделікті алған кезде өксіз жай сатып алады ғой. Иә. Мысалы пайда үшін емес, өзі сатып алады. Ал бізде өзіміздің дайын офисымыздан, яғни дайын өнімізді алу арқылы ол кісі ақшасын қайтарып алады. Яғни салым емес бұл. Салым емес былай алғанда. Ол сетевой маркетинг бәрі енді жаман деп ойлайды, бір жағынан мен ойлаймын, сетевой маркетинг тамыры гениальный. Күшті. Мотивациясына қарайды. Олар барлығын жинап алады да, сосын егер бізге ертең бұл кісілердің базасы керек болса, біз оларға барамыз, бізге мынаны сатып беріңіздерші деп, олар жаңағы бәрі жинап алған. Олар бірақ бір звонокпен жаңағы клиенттермен звондап сіздің тауарыңызды сатып береді. Негізі менің ойымша Қазақстанда жаңағы сіз айтып жүрсіз, неге түріктер жасайды, біз жасамаймыз, неге алар? Ондай нәрселер көп, бірақ мысалы қараңыздар, жаңа Балтик стиль дегенде сөзіңіз аузыңызда, сол кісімен Талғат ағамен де сөйлесіп отырған кезде алғашында айтатын, біздің тауарға сенімділік бірден келе қойған жоқ дейді. Бекжан, сізге айтыңызшы, мысалы отандық тауар деген кезде кішкене қорқақтап қарайтындар бар ма әлі де? Әлде бірден жоқ, біздікі сапалы екен. Ешқашан жүрмейді отандық тауар мен сапа деген үндесе бермейтін нәрсе де, себебі былай ойлаймыз, Қазақстанда шығарылама, демек сапасыздау. Ресейдікін алайықшы, болмаса Қытайдікін ала берейік, сол бізге жақсы. НЛ-ға көрмей ақ қояйық, себебі біздің анау қолданып жүрген тауарымыз жақсы дейтін. Сізде бар ма сондай, болады ма? Біздің өндіріс шетелден алып келетін өндіріс емес, өнім емес. Шетелден алып келу өте қымбат болады, жол шығыны өте ауыр өнім ғой. Сол үшін сұраныс тек осы жергілікті өндірушілерден ғана болады. Ал сапа жағынан жалпылай айтатын болсақ,
қазіргі таңда Қазақстанның көптеген компаниялар жаңа болсын, бұрыннан шығарып келген болсын, СНГ аймағында болсын, өзінің сапасын көрсетіп жатыр. Өзінің сапасының биіктігімен өте сертификаттарын алу арқылы, түрлі жарыстарға қатысу арқылы көрсетіп жатыр. Ол біздің өзіміздің ішіміздегі бұрынғыдан қалып кеткен бір дүние ғой. Бірақ жастардың арасында мемлекетіміздің жасалып жатқан отандық өнімдерді қолдау бағдарламалар аясында негізі қазір үлкен бір прогресс бар деп ойлаймын. Енді жаңа сапаға келетін болсақ, жарнаманың жетіспеушілігі, ол оған негізі мына кеңес үкіметіндегі бүкіл жақсы зауыттардың барлығы Ресей жерінде болғандықтан қазір жұрттың бәрі Ресейде күшті деп ойлайды. Керісінше, қазір соңғы уақытта 2008 жылдан бастап үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасы жұмыс жасап келеді. Соның негізінде ең соңғы технологиялы, жоғары технологиялы зауыттар Қазақстан жерінде салынады. Ол француз технологиясы, итальяндық, жапондық, немістің технологиясы бойынша үлкен зауыттар салынады. Демек, бізде технологиялы жағынан, демек, сапа жағынан біз ешкімнен кем түспейміз. Керісінше, сапа білмейді. Бізде проблема в том, что отдел продаж дұрыс жұмыс істемейді. НЛ мысалы кірген кезде біз оны білмейміз ғой ешкім. Олар күшті акциялар жасайды. Бір рет көр, мына саған екінші подарок, ал оны приведи. Олардың акциялары жақсы, өйткені отдел продаж жақсы. Айтады ғой, кім ойлап тапты, оған $1 беру керек. Кім оны жасады, $10 беру керек. Ал кім оны сатты, 100 емес, 1000 емес, $10,000 беру керек. Өйткені сатып білу керек. Біздің қазақтардың көп бизнесі жақсы. Мысалы, бізден артық қымызды жасайды деген сияқты. Бірақ ертең бір зарубежный компания жасайды, ол қымызды жақсы жасап бізден алады. Өйткені отдел продаж работает. Он сату, ол кәдімгі философия. Оны мысалы біреулер айтты, отдел продаж үш адам отырғызып қойды. Компанияда үш адам отдел продаж, это же глупость. 20 адам болу керек ол. Олар отыру керек, ойлану керек, қалай сатуға болады. Біздің клиент кім? Ақшасы қандай? Біздің креативті адамдар болу керек. Мысалы технологияны алып қараңызшы, ай сайын бір акция. Ананы алсаң, мынаны алып, мынаны аласың, мынаны алсаң, ананы аласың, ананы алсаң, мынандай. Оның барлығы ненің жемісі? Ол жаңағы сату бөлімінің. Сонда кәсіпте ең бастысы сата білу өнері де болу керек, иә? Мысалы, енді тақырыпты алыстамайық, айтайықшы. Жас отау деп отырмыз біздің бағдарламамыздың атын. Жас отбасыларда кәсіппен айналысып жатқан отбасыда, мысалы, Гүлдана, сізді өзіңіздің жарыңыз, күйеуіңіз қарсылық танытпай ма осылай кәсіппен айналысып жатқаныңызға, желіде жұмыс жасайтыныңызға? Жоқ, ол кісі қолдады, қарсылық танытқан жоқ. Өйткені біз енді Астана қаласына келу себебіміз де өзі бір қиын жағдаймен келдік. Баламыз, үлкен баламыз жаман аурумен ауырып, осында больницаға жаттық. Ол кісі жаңағы тұрып жатқан жеріміздегі жұмысын тастады, мен жұмысымды тастадым. Бір жылдай больницада болдық. Өйткені көптеген жағдайда бұндай жағдайда кейбір семьялар енді шыдай алмайды да бұндай қиындыққа, ажырасып та жатады. Ондайды мен көрдім өзім. Бір жыл больницада тәжірибемде көрдім. Сол себепті ол кісі маған қолдау көрсетті. Жаңағы өзінің жұмысын қоса алып жүрді. Жұмысын тастаса, біз енді шынында да квартирамыздың ақшасын да төлей алмай қаламыз ғой. Сол себепті менің балаларымды жаңағы машинада болсын, далада болсын көтеріп отыратын. Мен пока кезеңді өткізгенше. Күйеуіңізбен бірге бір салада... Бірге жүріп жүрдік. Бір салада сіздер ма қазір? Жоқ, ол кісіде бизнестен айналысады. Өзінің жұмысы бар. Ол бизнеске жақын емес? Жоқ. Ол көмектеседі. Керек кезінде көмектеседі. Күніне бір 2-3 сағат уақытын бөледі. Келеді, балаларды қарайды, мен жұмысымды істеймін. Сіздердің жұмыстарыңыз жалпы бір офисқа барып таңнан кешке дейін отыруды талап етпейді. Үйде отырып сіз қаржылай жағы ақша таба аласыз. Кез келген адам солай таба алады. Үйде отырып енді ақша табамын деген нәрсе емес. Ол полностью мысалы бізде қатып қалған дүние бар ғой, кеңес өкіметінің кезінен. Мысалы 9-дан 6-ға дейін сен жұмыс жасайсың, саған қолыңа 60 мың теңгені береміз, сонда сен бай боласың. Егер болмасаң сен онда жұмыссызсың. Керісінше, бұл мына жұмыстың атқаратын жұмысы көп. Өйткені ол бірнеше кездесуге барады. Ол кездесулердің барлығында сөйлейді, бір жарым сағат сөйлейді. Сосын ол келесі кездесулерді келіседі, оның барлығын жазады, тіркейді мысалға ше. Оның барлығы жұмыс. Біз мына нәрсені ескеру керекпіз. Кез келген кәсіпте өзінің жұмысы бар. Бірақ ол сіз ойлағанда қағаз жазумен офисте отыру ұқсамауы да мүмкін оған. Бірақ оның өзі де жұмыс. Мысалы, тамада сөзім жаттайтын болса, ол да еңбек қой. Ол бір ойынды ойлап тапса, ол да еңбек мысалы. 100 грамм да сол сияқты. Ең бастысы кез келген жұмысқа жауапкершілікпен қарау керек. Енді қалай айтсам, орысша айтқанда серьез дейді ғой, енді шындап кірісу керек. Ол тіпті мысалы мен бір кәсіпкерді білемін, 4000 теңгемен кәсібін бастаған, 4-5 мың теңгемен. Үйінде отырып. Қандай кәсіп бастады сонда? Былғары өнімдер. Былғары белбеу жасайды. 4-5 мың теңгеден
алғашқы белбеуін жасап сатқан. Қазір 4 адамдық өзінің цехі бар. Кәдімгі қазақша ою өрнегімен. Сонда бір кәсіп бастау үшін бір қомақты қаражаттың болуы маңызды емес. Міндетті емес. Бастысы мында өзіңіздің қалауыңыз және де бір тың идея болу керек. Талаппен еңбек болатын болса, мысалға ол 100 мың теңгемен кәсібін бастап, енді жұмыстан шыққан кезде алған жаңағы 100 мың теңгесімен кәсіп бастаған кісі қазір Астана қаласындағы ірі жиһаз цехын ұстап отыр. Ішінде түріктің мамандары жұмыс істейді. Мысалы, қараңыздар, енді үйдегі жағдайға көшсек, Ардақ мырза, айтыңызшы, әйеліңіз осындай бір кәсіппен айналсам десе, кездесуге күніне 2 рет барам десе, оның ішінде ер азаматтар да бар, әйел азаматтар да бар, сіз қарсылық танытатын ба едіңіз? Енді ол әртүрлі жағдайға байланысты ғой. Мен мысалы, егер менің әйелім менен көп ақша тауып жатса, мен қарсы болатын едім. Неге? Не үшін? Сонда әйелмен еркектің мен қарсы болатын дегенде, мен іштей намысым ғой. Сонда әйел көп ақша тапқан сайын қолдамай кетеді деп ойлайсыз. Қолдап бірге кетуші едім. Немесе өзім сол істен істе қаражаттан көбірек табатын бір жұмысты немесе Феррари алып берсе, иә, басқасын іздеуші едім деген сияқты ғой. Мен мысалы, ол әркім әртүрлі, мысалы, мына кісінің үйіндегі жұбайы айтып отыр, бірге көмектесті, қасында жүрді деген, енді ол. Енді Гүлдана, сіз күйеуіңізден көбірек табатын сияқты. Жоқ, иә, ол кісі енді жоқ, ешқандай өзгеріс болған жоқ. Өйткені біздің мақсатымыз бір болды енді. Біздің мақсатымыз ортада бала болған соң бала тәрбиелеп, қараңызда, әйел кісілер өзгере бастайды ғой. Енді бізде билік жағдай болған жоқ. Кез келген бір ұрыстар жағдайда болып қалуы мүмкін. Бәрі әйел адам. Мен көбірек табыс табамын деп. Мен мысалы, қараңыздар, біздің енді жұмысымызда, біздің бизнесімізде бір ханым бар, иә. Сол кісінің жұбайы қарсы болған бастаған кезде. Енді ол кісінің жағдайы өте ерекше. Біздікі келісіп отырса, жолдасымыз енді кішкене болсын рұқсатын беріп отырса, ол кісінікі түбегейлі қарсы болды. Өйткені ойлады, бұл алдау арбау деп. Енді көп адам түсіне бермейді ғой. Сендер өтірік айтасыңдар деп. Сосын ол кісі алды да, мен қызықты жағдайы жаңағы жолдасынан тыс. Өйткені бұл кісі жұмысын жақсы көрді. Бізде салым жоқ, ақша салмайсыз. Сөйтіп ол кісі ақырында-бақырында өзінің күшіне сеніп жұмыс істей бастады. Содан айлық өсет, күйеу қарсы болады. Жаңағы телефонда WhatsApp-ты да өшіріп сайды, Instagram-ды да өшіріп сайды, жолдасы үйінде болған кезде, бірақ жасырын түрде жұмыс істеп ақшасын тауып жатты. Мен әйел кісілер көрдіңіздер ба? Табыс тапты, енді қараңыз, өзгерген жоқ. Содан бір күні бұл кісіге компанияда бізде тамаша мүмкіндік тегін 40 мың доллардың Мерседесін алу. Дәл сол қағаз келгенде айлығы миллионға жетеді, жолдасына көрсетеді. Қандай түсін таңдаймыз дейді. Қазір екеуі бірге істейді. Екеуі бірге істейді қазір. Сенесіңдер ма? Сіз енді ана ер адамның соншалық сенімі артты, көрді, ақшаны көрді. Негізі жоқ, өзгерген жоқ. Осы жерде бір айтып кетеді. Жоқ, өзгерген жоқ. Ол кісінің жолдасының ойы түбегейлі өзгерген. Қазір жолдасының өзін ана жол кешіп. Жолдасы өзгерген. Өзі кіріп алды компанияда жұмыс істейді. Жанұяда кімнің қанша табыс тауып жатқаны жанұяның бақытына былай тікелей әсер етпеу керек деп ойлаймын өзім. Өйткені маңызды емес, қазіргі заманда әйел мен ер адам біздің енді салт дәстүрімізге қанша сай болмаса да бір тең заман болып бара жатыр. Олардың айлықтары да тең заман болып бара жатыр. Ол баратын жері, киетін киімі, қыдыратын жерлері де бәрі бірдей болып бара жатыр. Бірдей болып бара жатыр. Мысалға бұрынғыдағыдай әйел адамды үйде ұстап отыру деген қазір дұрыс болмай бара жатыр. Сол үшін негізгі мәселе жанұяда ол кімнің қанша қаражат тауып жатқан емес, кімнің қаншалықты өзін күнделікті дамытып жатыр. Мысалға, әрине сен 10 жыл бойы бір істі істеп, азынан кешке дейін мысалға бір сайманды мына жақтан алып, мына жаққа қойып жүрсең, ал келіншең басқа іспе айналысып жатса, өзін өзі дамытып жатса, аптасына 1-2 кітап оқып жатса, түрлі қызықты адамдармен жолығып жатса, өзінің ой өрісі кеңейіп жатса, сен 2 жылдан кейін, 3 жылдан кейін өзің келіншегіңе қызық болмауы қалуы мүмкін. Дәл сол секілді теріс. Сол кезде вот айтыңызшы. Дәл сол әйел кісінің ой өрісі өсіп кетті. Өзінің кәсібі бар. 1 200 000 теңге табады. Кітап күніне оқиды. Анау қасындағы жары оған қызықсыз болып қалуы мүмкін ғой. Ой, енді ол ең жоқ. Ең оған қарамайды. Ең басында екеуі қосылған кезде
мен ойымша әйел адам ол ер адам келісім берген кезде өзі қарайды ғой, өзін жоқ алдын алға тартатын ер ма бір орында отыратын ер ма өзінің келісімін ол беріп қойды. Жоқ, ол егер оған қызықсыз болып қалса ол да өз кінәлі ғой. Қараңыздар, адам құқығы бар ғой өсуге, дамуға, кітап оқуға, көзін ашуға. Отбасылық бизнес те бар ғой ше. Әйелі күйеуіне, күйеуі әйеліне көмектесетін болса, ол енді онда жақсы түсінбеу жақсы ғой. Ол отбасылық кәсіп айналады. Мәселен, Сағып деген Павлодарда қымыз өндірісі бар. Оның ол өндіріс қалай пайда болған? Әйелі үйінде отырған кезде осылай бір жылқыны алып, қымыз сауып отқан, сөйтіп оны ұстап, оны сатқан. Ал күйеуі жылқы сатумен айналысқан. Енді қараңыз, күйеуі жылқы сатумен айналса, тек қана бордаққа, етке. Енді әйелі қымыз сауа бастағаннан кейін биенің саны көбейген. Бордақыға кететін еттің емес, биенің саны. Содан үлкен. Қазір ол үлкен Қытайға қымыз экспорттайтын үлкен зауытқа айналды. Бұл жерде әйелінің күйеуіне, күйеуінің әйеліне көмегі. Егер бір бизнес болса, егер бір бизнес болса, мына кісінің айтып отқандай жағдай болса, екі түрлі болса, онда екі түрлі бизнесте ал не істейміз? Жоқ, енді мысалы, мен бір бизнес болса, ер адам келіншегі рұқсатынсыз ақша құртамай қалады. Мында айтып жатыр, бір бизнесте жүрсек дейді. Ақшаны қалай құртатыныңызда әйелдің қолында бола ма сонда? Келіншегінің рұқсатсыз ақша жұмсай алмай қалмай ма деймін де? Жоқ. Өз еркімен жұмсай алмай қалмай ма? Мен енді 4 жыл үйде отырдық енді. 4 жыл мен асырады ғой. Сіздің күйеуіңіз алтын. Мені түкте жоқ. Алтын екен. Жоқ. Адамдар әртүрлі, ол адамға байланысты. Мен мысалы әйеліме айтамын да, анамен айналса бер. Маған тиіспесең болды. Мен адам принципі табыс таба алмайтын да. Сонда сіздің әйеліңіз қандай кәсіппен айналысып жатқаны? Ол кісі таба алмайды, сабады. Емес, мен ол көру керек оны істеп. Ол басында результат алмағанша, ол мен семьяның ертең жолын жауып тастадым, бірдеңе деп айтады. Мен ананы істеп отқан көріп отырмын, егер басын бастап алған кезде адам табыс таба алмайды, ойлағандай миллиондап түспейді ол. Көрсін бірақ. Бұл опыт қой, бұл тәжірибе, бұл тәжірибе ол. Сізге де жақсы ғой мысалы. Мысалы ол жанұяға келіншегін бір кәсіппен айналысқан жақсы жағы, мысалы сіз өзіңіз кәсіпте жүрсіз, күнделікті программистермен жолығасыз, адамдармен, клиенттермен жолығасыз, сіз дамып жатырсыз. Күнделікті дамып жатырсыз. Келіншегіңіз үйде отырып ештеңе айналыспаса мысалға, ол кісіде тоқтап қалатын несі дамуы. Ол бірден кейін айналысады, ол да дамиды. Мәселе бағанағы айналыспа, ол болмайды деген. Көрсін, оның өзі жеке тәжірибе. Мәселе ақшада ғой, ақшада емес дегенім ғой. Мәселе ақшада емес. Мәселе айналысып, әрдайым дамуда. Жоқ, полярный сөз келеді орысша айтқанда ше. Неге? Егер де екеуі де кәсіпкер болатын болса, кәсіпкер екеуі де, иә, екі қошқардың басы бір қазанға сыймайды. Сыймайды, өткені әрқайсысы. Уақыт болған. Біріншіден олар 18 сағаттан жұмыс істейді әрқайсысы өзінің бизнесіне жүргізу үшін. Екіншіден әрқайсының өзінің табысы бар, бір бірінен тәуелсіз. Отбасының енді отбасы махаббат деп айтамыз ғой, бәрі романтика, бірақ бұның нақты бір несі бар, материалдық жағынан, экономикалық жағынан. Адам бір-біріне тәуелді болған кезде, интеллектуалды жағынан бір-біріне тәуелді болғанда, экономикалық жағынан бір-біріне тәуелді болғанда, ол отбасы тату болады. Айталық, бұл кісінің өзі қазір мықты табыс тауып тұр да, күйеуі жаңағыдай жұмыста, иә, 9-дан 6-ға дейінгі жұмыста. Егер де күйеуі де кәсіп бастап, оның кәсібі 2 миллион болатын болса, ол кезде екеуі бір-біріне тәуелсіз, экономикалық тұрғыдан бір-біріне тәуелсіз. Себебі әйелінде несие алатын өзі біледі, күйеуі де несие алады. Бұл жерде таза енді тәуелсіздіктен ажырасу туындамай ма, ойламайсыз? Туындауы да мүмкін. Осыны айтып тұрмын. Жоқ, үйде сізде ақша жетпей жатқан кезде сіздер ажыраспайсыздар. Бәрі жақсы сіздер. Ақша жетпей жатыр, үйде құшақтасып. Егер екеуі де сол экономикалық мәселе. Бірінші очередь ақша жоқтан ажырасады ғой. Бірінші очередь. Ақ қараңыз, бізде көбінесе ер адамдар негізі әйелдеріне қарсы болады. Кез келген бизнес болсын, біздің жаңа келгенде айтып атады, күледі дейді, қарсы емес, күледі дейді, просто күледі. Сен істей алмайсың деп айтады, неге істеп көр деп айтпасқа? Қазақ менталитеті. Ардақтың әйел үйінде отыру керек, е? Кәсіппен айналысу керек. Мысалы, тек қана үйде отыру керек деген мәселе емес. Мысалы, бұл кісі айтып жатыр, ол да дамысын, ол да жүрсін деген сияқты. Бірақ қалай, күйеуі мысалы жұмыстан әртүрлі адамға байланысты. Мен мысалы келіп үйімде тамағым дайын болмаса, маған әйелім ана жақта жүрген, маған 5 теңге керек. Жоқ, мысалы бізде үйдеміз ғой, тамақ дайын. Бүкіл
дүниенің бәрі әкеліп, сол дүние әкеліп тіреді. Бірақ кейбірлерге, мысалы, жай өзімен сұртта, өзімен өзі жүріп, әйел табыс тауып, кейін кезі жай жатып қайтан тұрып кете беру. Жоқ, мысалы, бізде әлі күнге шейін солай, тамақ дайын үйдеміз, бала қараулы. Тамақ дайын дейді. Егер табысқа жетіп, және қатып отбасы болып келсе, онда ол отбасы шартты түрде. Бір кәсіп айналысу керек. Иә. Айталық, мысалға доктор дент деген стоматологиялық желілер бар ғой? Иә. Жасырмайсың, барлық кәсіпкерлерді айтып отыр. Бәрі төленген ғой. Бұл да кәсіп, көрдіңіз ба? Сонда әйелі бастық болса, күйеуі өндірістік жағын, техникалық жағын қамтамасыз етеді. Екеуі бір кәсіпті. Енді қараңыз. НЛД Гүлдана ғой? Иә. Гүлдана жаңағы мәселені жаңағы айталық енді кездесулерді өткізетін болса, күйеуі көмектеседі. Қалай? Ол қалай көмектеседі? Ай, балаларымды қарап отырады. Жоқ, мені мына қарап жақтан. Бұл Гүлдана деген барады, барлық кездесулерге қатысады. Сидетті, бірақ күйеуі үйінде бала қарап отырады. Қанша көмектеседі? Барамыз бірге. Жоқ, мені арда. А мен оған көнбеймін мысалы. Мені көнбейді. Мен көнбеймін. Мен не үшін? Водитель және күйеуіне жүргізуші және жаңағы бала күтуші ғой енді. Мені көрдіңіз ба? Не үшін? Қызметтер, бұл қызмет бала күтуші деген қызмет. Негізі ол баста әйелдің қызметі ғой, функциясы, иә. Енді бұл 1 жыл, 2 жыл, 3 жыл, 4 жыл, 5 жылдан кейін ол еркектің мінез құлқы кішкене өзгереді. Себебі ол кішкене өзінің батылдығын, сенімділігін тәуелділік болады. Жоғалтып алу мүмкін. Қауіп, сондай қауіп бар. Немесе бұл кісінің күйеуі бірге келіп, бірге офисте отырып қарап отырады. Ол жерді мен ойламаймын. Жұмыс істеу керек те. Жоқ, жай ғана қарап отырады. Бірге олар керек. Бірге жүру керек. Жоқ, осы тек баланы. Мысалы, не үшін сіздер не істейін деп жатсыздар? Қандай енді жанұя болып, что вы хотите в будущем? Только жить? Жоқ, енді ол мысалы, басқаларының ситуация. Сіздің балаңыз бір жынды университетке барғысы келеді. Сіздің оған ақшаңыз жетпейді. Егер әйеліңіз жаңағыдай НЛ сияқты бір жерге барып істесе, оның сіздердікі жетеді. Вы разрешите, нет? Енді ол жағдай әртүрлі ғой. Мысалы, мен осы жағдай конкретно. Иә. Вот осы жағдай. Мен ол жағдайда емеспін. Мен сонда ол жағдайда болған кезде. Вот ситуация вот, когда еркек не может позволить себе. Еркек ол ақшаны бермей тұр. Сонда еркектен жоқ, ол қалай ол деймін да, әйелі оқуға баласын жібереді, әйелі ақшасын төлейді, кіші баласына еркек үйінде қарап отырады. Солай ма? Өзгереді, мінез құлқы өзгереді. Бірақ ол еркек өз кінәлі ғой. Жоқ, өз кінәлі. Сол еркектің кінәлі болмай кәсіппен айналысу үшін не істеу керек? Бірге, бірақ одан да жақсы кәсіппен айналыс. Менің ақшасын төле, тамақты үйге заказ бер, одан сайын жақсы кәсіппен айналыс. Бірақ қараңыз, ол бастапқы капитал дейді вообще, стартовый капитал дейді орысша. Бастапқы капиталды бәрібір әйелінен алады ғой. Ол бір кәсіп бастайды, бизнес план, бизнес жоспарын бастайды да, оған бастапқы капитал осынша мың керек. Алма, намысы жетпейді. Алма, менің жолдасым мен алмайды мысалы. Алмайды ол кісі. Немесе ол барып несие алады. Сонда несиеге әйелі келіспеуі мүмкін. Е, ол несие айтпа. Сонда ол не істейді? Не істеу керек? Ол немесе әйелімен бірге сол компанияда жұмыс істеу керек, немесе әйелін алып келіп бір бизнеске екеуі бірге кіру керек. Сол кезде екеуінің атқаратын функциясын тең бөлісіп алып, екеуінің дәрежесі негізі бірдей болады. Әйтпесе, мінез құлқы өзгереді. Мәселен, мен Таразда бір кәсіпкер әйелді білемін, күйеуін күйеу деп санамайды, еркек ретінде санамайды. Себебі? Жоқ. Себебі үйдегі материалдық жағдайдың барлығын асырап отырған әйел кісі, иә? Сондықтан әйел кісі шашын қиып тастаған, шашы менікі сияқты, өзі ірі денелі, қарасаң, ол енді еркек сияқты. Иә. Айтқан сөзде мен де еркек. Оған да еркек кінәлі шығар, табыс таппаған. Еркектің кем емесін деп виноны тартып қойып отыр да. Ол оған еркек, андай еркек керек емес. Оған одан да күшті еркек керек та. Бірақ ол жерде еркектің кінәсі бар. Еркек енді отбасы ғой. Әйел кісі солай 180 градусқа өзгерудің себебі сол еркек. Ол 20 жылдан бері кәсіпте болғаннан кейін оның мінезі нағыз кәсіп. Кәсіпте енді қасқырлар жүреді ғой. Нағыз кәсіпте жүргеннен кейін Гүлданаға қарап қасқыр деп айта алмайсың ғой. Мен де енді ондай кәсіп емес. Мен енді мысалы бала еміземін. Сол жағы. Білмедім мен енді ондай немені. Мысалы енді біздің мақсатымыз үй алу болды, иә, былай қарасаңыз. Үй алу болды. Жолдасым табысын табады. Бүгінде де жақсы табады, өзі жүріп, иә, табады. Мен кірдім, көмекші ретінде көмектестім. Баспаналы болдық, бірге жинадық. Баспаналы болғанда, баспаналы болдық, жинадық. Гүлдан, сіз баспана алдым деп жатырсыз, иә? Екеуміз жинадық. Иә, екеуміз жинағанда сіздің жинаған сомаңыз күйеуіңізден басып тұрған шығар мүмкін. Жоқ, енді ол кісі 4 жыл бойы жинады ғой. 4 жыл бойы мені оқып берді.
момын емес. Кеуіңіз болуға дейді. Кәсіпкер әйелдердің күйеуі момын болу керек. Жоқ, момын емес. Сіз алып қарап отырған ситуация? Ол кісі менен ақша сұрамайды. Жиі кездеспейтін ситуация. Өйткені қазір мысалы 100% алсақ, бетеуіміз біреуіміз әйел, сонда қанша? 25%. 20%. Өте жиі кездеседі. Өте жиі кездеседі. Мен құрбы құрдастарымның барлығы, жоқ, қараңыз. Жоқ, ол өте көп. Мысалы, мен өте жиі естіемін, да? Мен үй алып жатырмын, дейді. Мен қалай сен үй алып жатырсың? Күйеуің бар болса. Үй алып жатырмын дейді. Мен дейді, біз емес, мен үй алып жатырмын дейді. Сонда ол сыртта солай айтып жатқан болса, түзде қалай болады? Экономикалық тұрғыдан тәуелсіз болса, ол отбасындағы ортақ жеңісті өзіне тілейді. Мен істедім, мен үйттім, мен бүттім. Жоқ, анда еркектерде бар. Егер де алтыға келеді сол жұмыстан, келді алттан, болды маған тиіспе, матч болып үшін болды, мен жұмысқа барып келемін. Оған дейін оларда мәртіп. Бар ондай, неге ондай өте көп ондай? Бары бар. Мысалы, менің жолдасымды айтайын енді, жұмысқа барып келеді, кешке жақын таксовкасы жұмысын жасайды. Ақша табады қосымша. Оны бұл жұмыс, ол жатпайды, диванда жата алмайды ол кісі. Сізге жеткісі келеді. А бар, жататын адам бар. Психологиясын, білмеймін енді біз. Психологиясын зерттесеңіз, ол сізге жеткісі келеді. Егер де ол сізге жете алмаса, ол қалып қоятын түсінеді және қарым-қатынастың қарым-қатынас. Неде? Ертен болашақта сіздер екеуіңіз басындық сізде болатын түсінеді, да? Мысалға. Бері сіз үйленгенсіз ғой. Әйеліңіз бар. Кәсіпте ме? Жоқ. Кәсіпте емес. Міне, үйде отырады әйелі. Үйде отырғанда мен келіншегім мысалы бала шаға қарайды, соны апаратын несіне, курстарына апарады, өзінің баратын йогасына, несіне, спортына қатысады. Жағдай басқалай болып тұр ғой, себебі Бекжан, да, иә, бұларда материалдық проблема жоқ болғаннан кейін әйелі талпынбайды, иә? Өзінің даму жолымен жүре береді. Иә, егер сізге әйеліңіз айтса, мен жаңағы желілік бизнесқа барғым келеді десе, сіз не дейтін едіңіз? Мен ойымша жасап көр де дейтін. Мен номерім беріңіз дейді. Кәсіппен айналсам десе әйеліңіз, қандай кәсіп түрін ұсынатын едіңіз? Мен оған ешқандай кәсіп түрін ұсынбайтын едім. Өзі кәсіппен айналсам десе немен айналысатын өзім сұрар едім. Оның негізі ер адам келіншегі бір ұсынып талпынып жатса, өзін бір дамығысы келіп жатса, оған жағдай жасау керек. Келісем, дос болған. Бастапқы қаражатын беруге болады. Оның уақыт жағынан мысалға бала шағаны балабақшаға, жақсы балабақшаға беру жағын шешуге, шешіп беруге болады. Әйел адамды былай менің ойымша дамуына көмектесу керек. Өйткені ер адам өзі әрдайым. Адам да кәсіппен айналысып табысқа жете алады деп тұрсыз. Иә, сонда екінші мәселе де туындап тұр ғой мында жаңа Ардақ мырзаның сөзімен. Үйдегі балаға анасы тәрбие беру керек дейді. Ал ол қалай тәрбие береді, егер ол үйде болмаса? Енді жасыратын дүние емес қой. Айтайық, келіншегіңіз жұмыс істемейді. Келіншегіңіз оқуды бітіре салып, сізге тұрмысқа шықты, үйде отырады. Азынан кешке дейінгі істейтін тірлігі әкешеңізге тамағын береді, киімін жуады, үтіктейді. Сосын Инстаграмда отырады, кешке бір-екі бағдарлама көреді, балаға тамағын береді, болды. Мысалға, мен сізден тұрсын дос болады. Жоқ, мен айтқым келіп жатқан жоқ. Айтқым келіп жатқан сияқты былай ойлайтын, енді өзімізде ата-анамыз ғой. Кеш береш, әйеліме жүрейін. Ойлаймыз ғой, ата-анамыз ғой. Бала шағаны тәрбиелегенде отырғызып қойып, сен үйтіп жасама, бүйтіп жаса деп, ол тәрбие емес. Әңгімені аша керек, бала деген көретін тәрбиесі ол көзімен көреді. Ол келіншегіңіздің сізге деген махаббатын көреді, қарым-қатынасын көреді, сізге сіз деп сөйлеуінен көреді, сіздің айтқан сөзіңізді бұлжытпай орындауынан көреді, сол тәрбие болады. Ол азынан кешке дейін үйде отырып, баланың бетіне қарап отырып, ол тәрбие беру деп мен шыны керек ойламайын. Ол әйел адамның негізгі функциясы ол өмірін бәрін балашаға арнау емес. Өмірін барын жұбайын арнау. Осындай азаматтар шынымен де бар екен ғой, қыздардың нәзік жанарлары балада. Жынат өшін өспейді. Түсінеді. Жоқ, өз күйеуіне махаббатын беру керек, сол махаббатты көрген бала. Мысалы, ер адамда өзінің үйінде жақсы көлік міну керек, жақсы үйде тұру, өзіне достарының бәрі сондай өзінің уровеньде бір достары болса, мысалы кәсіпте жұмыс жасайды, әйелі өте жаңағы ай сайынғы ақшасы, жалақысы жақсы, бірақ ер азамат оны қызғанады. Сен шықпа, барма, қайтесің, қызғаныш деген болмай ма сізде, егер мысалы әйелім жұмыс жасайды? Қызғаныш деген болады ғой,
кез келген ер адамда мен ойымша қызғаныш болады, ол болуда керек. Үлкен қызғанбайтын жануарлар адам кеш жануардың өзі қызғанады ғой. Өзінің биелеріне айғыр не қылмайды ғой. Ешкім жолат тұрмайды. Бірақ бұл жерде мәселе бөлекте болады. Мен қызғанып үйіңнен шығармай қойған келіншек ертең күні төбеңді жұмысына байланысты ғой, енді стриптизер ғой жүрмейсің. Иә, ол сен таңдаған жарың, оның өмірлік бағдарлары бәрі бір-біріне сай, ол сен бір екі сағаттық кездесуге жібермей қойып, оны өмір бойы не қылып қоямын деп кішкене таяз түсінікте болаймын. Ол сол қызғану, тамақ жасамау, үйге келдім тамақ дайын емес дейтін, ол тоже может қызғанудың бір түрі шығар. Просто причина тиісуге. Неге мен үйге келгенде ана дайын емес, сен үйде отырдың ба? Жоқ, енді біз анау тақырыбымыз отбасылық кәсіпке не алып тұр ғой. Мен жалпы айтатын болсам, түйіндейтін болсам. Негізі, егер де ер мен әйел тату болатын болса, және екеуі де табысқа жетуді ойлайтын болса, онда негізі бір кәсіптің айналасында жүргені дұрыс. Тек бір-біріне көмекші болады. Тапқан табыс бір бюджетке келіп құйылады. Ол бір екіншіден. Мысалы, мынандай қараңыз, сіз бастайтын, жоқ, қараңыз, аға, сіз бастайтын жұмысты, мысалы, бір кәсіпте отырсыз, сізге мысалы, жаңағы тас шығару қызық болса, әйеліңізге ол қызық болмаса қайтесіз? Жоқ, керісінше ситуация бар. Ол кісіге ол берілмеген, бірақ оның әйелі бухгалтер да мысалы. Ну, дайын бизнес, әйелі келу қажет жоқ. Өзінің бизнесі, бірақ ол жақсыз емес. Жоқ, өзіңіз айтып қалдыңыз да, әйелім жаңағы киім бизнесімен айналысуды армандайды, қалайды, жоспарлап жүр. Сізге ол киім сату қаншалықты қызықты айтыңызшы? Маған қызық емес, бірақ енді ол айтсам десе, оның бос уақытын ол өткізу керек қой. Жаңа айтып, дама болатыр, мысалы қазір декретте болатын болса, ол сонымен айналысып, одан кейін ол мемлекеттік жұмысына қайтып баратын. Бірақ егер де екеуі де мысалға кәсіп бастаймыз, осы табысқа жетеміз дейтін болса, негізі бір кәсіптің айналасында болғаны дұрыс деп ойлаймын. Себебі егер де бір-бірін бақыламайтын болса, ол қисық жолмен кетіп қалуы мүмкін. Мысалға бір-бірін ескерту жасап отырады. Тіпті Абылай ханның өзіне Бұқар жырау қайтарып отырған, сен осында кеше ғана келген сабалақ едің деп. Сол сияқты ол болып отыратын, қайтарып отыратын адам керек. Әйелі күйеуін, күйеуі әйелін қайтарып отыратын болса, онда отбасы да тату болады, және отбасылық бизнес те табысты болады. Менің ойымша енді. Келісейік. Гүлдана, сіз не айтасыз? Мен ойлаймын, енді ана бақытты болса, бала бақытты. Сондықтан әйел адам енді сүйіктісімен айналысқа. Қаншалықты маңызды? Ана бақытты сезіну үшін өзі. Енді ол сүйіктісімен айналысу керек қой. Үйде отыра бермеу керек. Ол кісіде жұмыс істеп, кішкене бір сүйекте. Енді ақылдасып. Ақылдасып. Күйеуінің рұқсатымен енді былай алғанда қолдаса, егер күйеу қолдаса, неге жұмыс істемейсіз? Көп нәрседе, көп нәрсе әйелге байланысты. Жоқ, көп демейікші. Деп айтады. Әлде қандай айтпақшы, 50-50 ғой ше, 50% әйелге де байланысты. 50% ерге де байланысты. Егер де ер еңбек қор болып тұрып, әйел жаңағыдай мысалы албасты болатын болса, онда енді стерва, стерва ғой енді мысалы. Сондай болатын болса, сұмпайы, сұмырай болатын болса. Албасты деген қандай ол? Кесінше мысалы әйелі ақылды, әйелі ұстамды, әйелі сабырлы болып, еркегі жалқау болатын болса, ол да табысқа жетеді. Демек, екеуіне көп нәрсе байланысты, және баланс болу керек қой былай айтқанда. Баланс болу керек. Ақша адамды өзгертетіні осы сөзсіз. Күйеуінің жалақысы мысалы 200 мың болып, әйелі мысалы ханым сияқты 1 200 000 алып отырса, ол кімірді айтып отқандай, уақыт өткен сайын 3 жыл ма 4 жылдың ішінде ол еркек тәуелді болады. Тәуелді болады. А? Тәуелді болады. Тәуелді болады. Бұл адамға байланысты деп ойлаймын. Мысалы сіздің досыңыз Феррари-мен жүр, сіз Жигули-мен жүрсіз. Оған келген адамдар мысалы келген кезде, сырттан бір келген кісі Феррари-дан адамға қалай қарайды, Жигули-де отырған адамға қалай қарайды. Ақша кез келген жағдайда адамды байша айтқаныңызда болады. Жоқ, сіз факт айтып отырсыз, жақсы ма жаман ба, сол керек қой. Иә. Сол ақша адамды өзгертеді, жақсы ма жаман ба? Қай жағынан өзгертеді, жақсы или жаман жағы? Отбасылық кәсіпкерлікті сіз қолдайсыз ба, қолдамайсыз? Отбасылық кәсіпкерді жаңа екі жақтан бірдей бастап, бір төменнен бәрі екеуі бірге басса, онда қолдаймын. А егер әйеліңіз осылай желімен айналысады, сіз ол желден мүлде хабарсызсыз, бірақ соған ілесіп қоса аласыз ба?
Әлде жоқ, мен қосмаймын. Мен әйел мермеу керек емеспін. Міне көрдіңіз бе? Вот, сіз жібермедік осы әйелге мен бермеу керекпін. Өйткені неге біздің қазақ тәрбиесі сондай, әйелі адам жарты неге өз ерінен төмен болу керек. Өйткені ол тәрбие. Тәрбие олай болмаса, болашақта әйел адамдар байша айтқан кезде елдің мысалы сіздің кәсібіңіз той жүргізу. Қасыңызда бір әдемі қыз болсын, жүргізуші қыз қояйықшы қасына, ардақтың қасына әдемі. Сонымен отбасы құрсаңыз, екеуіңіз бірге тойға барып жүрсеңіз, бұның не жаман? Оның жамандығы мен көріп тұрамын. Ол біреудің әйелі ғой. Ол біреудің әйелі ғой. Жоқ, тұрақ әйелі ғой. Ол айтып отыр, оның сұлулығына сізге қарағанда көп деп төлейтін болса. Өзінің ішіндегі стержені мықтыды. Неше түрлі еркектер сияқты сынып қалған жоқ. Бүкіл жанұян оқытып, үй жайын жағдайына көмектесіп, өзі азынан кешкен жұмыс істесе де, жанұясын аяққа тұрғызды. Осы бір образ ретінде ойларыңызды ұстасаңыздар, және кез келген жанұяға келсек те, енді Құдай сақтасын, адам басына кез келген нәрсе келеді. Ертең күні әйел адамға ештеңе өмір бойы істетпей, мысалға құлшынысын талабын ойып, кесіп тастап, жоқ істемейсің деп отырғыз қойсаң, ертең Құдай сақтасын өмірің не болады? Егер әйелің талабы бар болса, қолынан кәсіп келіп жатса, ол істеп жатса, ертең күні қандай жағдай болса да балашағың аман есен өсіріп шығатынына сенімді боласың. Сонда бір вариант ретінде... Жанды, сен сіз Бекжанға қосыла бермей, ойыңызды айтыңыз. Жақсы жұмыс мен қасында. Екеуіңіз сай отырсыздар бір-біріңізге. Жоқ, айтқым келіп отқан әйел адамға ең маңызды, иә. Өліп қалсаң қалады балалар. Инвалид болып қалсаң, кәсіп істей алмай қалсаң. Әйелім түк істеу білмейді, көсе отырсыз. Әйеліне беріліп қойғанда жоқ, осы жерде келдік сөз жоқ. Мында айтып отырсыздар. Әйеліне беріліп қойған дейді сіз. Келсек пе, жоқ па? Ұсылам, айтмасқа ба? Ұсылам. Бірінші әйеліме енді әйеліңізді емес, сіз өзіңізді көбірек жақсы көрсіз. Жоқ, мен оны айтпаймын. Ол солай жасау керек негізі. Да, еркектің барысы түсіп қалады дейді ғой, ана әйелің сені етен етпейді енді, уважать етпейді дейді. Неге ол өзіңе байланысты? Егер сен жақсы нәрсе жасап алып, өзің ана жерде үлгеріп жатсың, мына жерде үлгеріп жатсың, ол әйелге кететін қандай мақсаты бар? Сонда әйелін жаңағы кездесуге апарып, водитель болып, нянька болып жүрген красавчик болып жүре береді. Болма нянька, водитель болма, басқамен бір неге айналысып. Не, қазір деген сондай жағдай болып тұр ғой енді. Жоқ, мен күшті, мен нянька деп айтып отырған бұл көмек. Мысалы, мен ешқашан, конечно, водитель болмаймын, уже, да, мен уже онда үйренем. Водитель болып жүруге бола ма? Жоқ, сонда сіздер әйелдеріңізді жұмысқа апармайсыздар ма? Қазір жақсы табыс табатын болса, менен көп. Өзіне көлік әкеп. Маған ол конкуренция, мен маған қызық қой, ойбай, давай мен де бірдеңке істейін дейсің. Енді бірақ жоқ, қасына барып водитель. Сіз жолдасыңызды мысалы апармайсыз да ешқайсы жерге машинамен? Бірақ конфликт алып келеді ғой. Конфликт, конкуренция. Біз мысалы, біз шынымен мен бағанан бері әзілдеп отырмын ғой, біз үйде осылай әзілдесіп отырмыз. Спокойно, біздің кез келген конфликтті ситуация, біз әзілдесіп отырмыз. Ол сен юмордан жүрген адамсың ғой, юморда жүрген. Жоқ, ондай емес. Ол кісі юмордан алсын ғой. Просто әйелді қызылордан алу керек. Енді айтыңыз, жандос, мында біздің көрермендеріміз әртүрлі аудиторияның азаматтары бар, иә? Кәсіпті неден бастаймыз және табысқа қалай жеткіземіз? Енді шын керек, отбасынан басталады деген шын, себебі егер сен қандай кәсіп бастамасаң, үйінде айғай-шу, тартыс болатын болса, кәсіп жүрмейді, иә? Жүрмейді. Үйінде әйелді алған кезде айтады ғой, дұрыстап алды. Шыны, ол сен шынымен керек, бәрі жерде поддерживать ету керек. Сен де дәл солай. Егер ол сен бизнес бастаған жоқ деп атып тастауға керек емес, кейбір адамдарға ол қат тиіп қалады да, ертең қайтып қалады. Айналыса берсін, даже не получится, ничего страшного, ол тоже тәжірибе. Менің ойымша ұстап керек емес. Енді әрине біз в пределах разумного, да, жақсы жұмысын, киллер емес, там емес деген сияқты жұмысын қарап қой, жақсы ма, жақсы ма деп айналыса бер. Не получится, не получится, оның өзінің тәжірибесі. Менің ойымша, егер сен үйдің ішінде әйелің бірдеңке істей айналысқысы келсе, почему не?
бағдарламамызды түйіндеп кетейік. Жалпы бүгінгі бағдарламадан түсінгеніміз, қызықты өзіңе қызықты кәсіпті аша білу керексің, сонда ғана ол кәсіп саған табыс әкеледі, иә? Одан кейін отбасыда бір кәсіпті бастамас бұрын екеуара келісіп бір кәсіпті жүргізген жөн. Солай ғой, солай келістік пе бәріміз? Ең спорный енді. Әлі де әңгімемізді бұл тақырыпта жалғастыра беруге болады. Дегенмен де сол нұсқа көбіне жақынырақ болып тұр. Одан кейін табыс және кәсіпкерлік ол ізденісті талап етеді. Кез келген кәсіп болсын, одан түсетін нәтиже де ол сіздің өзіңізге тікелей байланысты. Егер ізденемін десеңіз, табыс та дәл солай қомақты келіп түседі. Бүгінгі табыс кенелген табысты азаматтардың әңгімесіне куә болдыңыздар. Келесі эфирде кездескенше сау болыңыздар.